Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізді. Жиында ұлттық қауіпсіздік стратегиясын жүзеге асыруға бағытталған негізгі әдіс-тәсілдерді жандандыру мәселелері қарастырылды. Мемлекет басшысы әлемде қалыптасқан күрделі геосаяси ахуал жағдайында талқыланып отырған проблематика Қазақстанның экономикалық және әскери әлеуетін нығайту тұрғысынан зор мәнге екенін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қауіпсіздікке қауіп төндіретін негізгі сын-қатерлерге объективті талдау жасап, олардың алдын алу шараларын әзірлеу қажеттігін айтты. Президент азаматтардың және тұтас мемлекеттің қауіпсіздігі үкіметпен барлық ведомство қызметінің басым бағыты ретінде әрдайым ерекше назарда болуға тиіс екенін ескертті. Қауіпсіздік кеңес отырысының қорытындысы бойынша ұлттық мүддені қорғауға бағытталған бірқатар шешім қабылданды.